Жағымды жаңалық, қуанышты хабар. Туиттер 170 мыңнан артық қытайшыл өтірік фейк аккаунттарды бұғаттапты. Бұл туралы CNN хабарлады. CNN.com деп жазсаңыз шыға келеді. Twitter deletes over 170,000 accounts, some of which tried to spin COVID-19 in Chinese favor. Twitter 170 мыңнан артық аккаунттарды блоктады. Оның кейбіреуі COVID-19-ды Қытайдың пайдасына шешпек болған аккаунттар дейді. Енді бұл аккаунттар туралы CNN-нің жазғанда, бұлар Қытайдың осы COVID-19-ды, яғни коронавирусты қалай жеңгені, ақ көк Қытай билігінің осы коронавирусты жеңу барысындағы ерен еңбегі, сол сияқтыларды мадақтайды. Ары қарай тағы бұл қызық болғанда, Гонконгтағы ереуілді теріс мағынасынан Қытай компартиясының тұрғысынан түсіндіреді. Гонконгтағыларды бүлікші дейді, Тайвандағы сайлауды әділетсіз дейді. Тайванның президенті Цай Унның таққа отыру кезінде өте көп аккаунт жасалынған. Осының барлығын жаңағы бақылап отырып, осы фейк аккаунттардың барлығы Қытай компартиясы үшін жұмыс жасайтын, тек қана таратумен ғана айналысады. Өздері ештеңке жазбайды, дайын дүниені таратады немесе бөліседі, сондай аккаунттар екендігін анықтап шықты. Бұл туралы жаңағы кімнің жазған ақпараты бар? The Guardian Twitter deletes 170,000 accounts linked to China influence campaign дейді. Бұл да жаңағы Джош Тайлердің жазғаны. Джош Тайлер 2020 жылдың 11 июнінде жазыпты. Бұнда жаңағы Пекинге байланған, Пекиннің жаңағы үгіт насихатын жүргізетін 170 мыңнан артық аккаунтты Twitter өшірді дейді. Және бұл жерде COVID-19-ды және Америкадағы өлген жаңағы қара нәсілді Джордж Флойдтың өліміне байланысты наразылық шаралары, протесті, соның барлығын тек компартияның тұрғысынан түсіндіретін аккаунттарды өшіргендігін айтады. Және осы сейсенбі күні Twitter компаниясы жариялады дейді. Бұл жерде 23,750 жаңағы аккаунттарды 150 мың Amplifier дейді. Amplifier деген тек қана тарататын, зор айтқыштық сипатында. Өздері ештеңке жазбайтын 150 мың Amplifier аккаунттарды өшіргендігін айтады. Бұлардың барлығы сол жаңағы Қытайға байланысты екен. Енді бұл жерде Researchers at the Australian Strategic Policy Institute found that while Twitter is blocked from accessing China, the campaign was targeted as Chinese-speaking audience outside the country with the intention of influencing. Енді ары қарай түсінікті болады. Австралия туралы бір ақпаратты сіздерге сәлден кейін аударып жариялаймын. Бұнда Австралияның жаңағы Австралияның осы стратегиялық зерттеу институтының мына әлеуметтік желіні Қытай компартиясы қалай пайдаланғандығы туралы бір өте керемет мәлімдемесі бар. Сол жағымды жаңалығымыз көбейсін. Біздегі Facebook, Twitter-дегі қытайшыл аккаунттарды да блоктасын. Ол үшін сіздердің еңбектеріңіз керек. Сау болыңыздар.